Енді осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде толығырақ. Алматыда 40 жасаған Көлікбаевқа қатысты соттағы айқайға ұласты. Бүгін куәгерлер қанды қылмыстың басы туралы полицияға алдын-ала хабарлағанын айтқан. Яғни ланкес күні бұрын бір жезөкшені өлтіріп, артынша түнімен қаланы қарумен кезіп жүріпті. Бірақ оның ізіне сол күйі ешкім түспеген. Оны естіп жәбірленушілердің қаны басына шапты. Оның үстіне Көлікбаевтың бүгінгі қылығы да көптің ашуын туғызды. Он адамның өмірін қиған айыпталушы соттың сөзін естімегенсіп, тіпті орнынан да тұрған жоқ. Ал қанды қылмысын дінсіздермен күрес деп атады. Көлікбаев, тұрыңыз. Көлікбаев, тұрыңыз. Көлікбаев. Руслан Көлікбаев бүгінде соттың әбден жүйкесіне тиді. Сөйлегендердің сөзін әдейі естімегенсіп, қаралы отбасылардың отырғаны да оған әсер еткен жоқ. Есесіне айыпталушылардың бұл қылығы марқұмдардың туыстарына қатты батып, көбі куәлік бергелі жатып жылап жіберді. 43 жастан туған күнінде 6 күнге қалды қайтыс болды. Жақсы, қайғыңызға ортақпыз, отыра беріңіз. Ал Күлікбаев қару кезеген жүргізуші болса, тіпті әлі күнге дейін одан сескенетін сыңайлы. Өткені ланкестің қанша мәрте оғатқанын куәгер есіне еш түсіре алмады. Неше рет атты? Оны білмедім. Мен шоковым состояние кішкене қорқып қалдым да, қанша рет атты, қалай атты оны білмедім. Есесіне басқа таксиші барлық жайтты жайып салды. Сөйтсе Күлікбаев атыстан бір күн бұрын көліктің ішінде жезөкшені атып өлтіріпті. Ал мәйтін көлікпен қоса ала кеткен автокөлік иесі дереу полицияға хабар бергенмен, ол түні Күлікбаев табылмаған. Осылайша қаза тапқан полицейлердің туыстары басшылықтың да жауапқа тартылуын талап етті. Әсіресе атқыштың алдын орай алмаған Алмалы аудандық ішкі істер бөлімінің бастығы жазалансын деп отыр. Ал Күлікбаевтың қылығына әрең шыдаған марқұмдардың аналары сотта оған ату жазасын сұрады. Көлікбаевтың орнынан тұрғаны да қиын, сотқа тілелмейді. Тұр десе орнынан тұрып жауапты қатпайды. Оған ату жазасына берсе екен деймін мен Көлікбаевқа. Өте ату жазасына берсін. Соншама халықтың 10 адамның қанын ішіп, сорып, бұл түрмеде отырса да тыныштық бермейді бұл қазақстандарға. Жастарға телефонмен айтып, ызбылдап, жастарды құртады бұл. Ату жазасына берсе екен деймін Көлікбаевты. Ал Күлікбаевтың өзі істеген ісіне еш өкінген жоқ. Сақшыларды қалай өлтіргенін жіпке тізгендей баяндап, мұнысын тіпті дінсіздермен күрес деп отыр. Не себептен? Не себебі? Өткені Алла жолына қарсы болды бұл нәрсе. Өткені қаншама мұсылман бауырлары қинап жатыр. Соттың ауыр тигені сонша жәбірленушілердің біразы келмейді қалған. Олардың тіпті Күлікбаевтың көзінде көргісі жоқ. Ал оққа ұшқан 10 адамның әрқайсының артында 2-3 баладан қалған. Ал тергеу бақсының өзінде өтіп жатқан сотта Күлікбаевпен қатар оның 5 бірдей сыбайласы да жауап беріп жатыр. Тергеу мәліметі бойынша олар құрған қылмыстық топ қару жарақ сақтап 2 жылдан бері пәтер тонаушылықпен де айналысқан екен. Харуна Орта, Ержан Еркінбеков, Талап Балтабек, КТК, Алматы.